120 грамм шайдың құрамындағы сүттің концентрациясы 5%. Егер шайға тағы 30 грамм сүт қоссақ, шыққан шайдағы сүттің концентрациясы неше процент болады? Басында 120 грамм шай бар. Құрамындағы сүттің концентрациясы 5%. 120-ның 5%-ы 6 грамм болады. Оған 30 грамм сүт қосқанда 150 грамм болады. Ал сүттің массасы 36 грамм болады. 150 грамм шайдағы 36 грамм сүттің концентрациясында үшін 36-ны 100-ге бөлеміз, 150-ге бөлеміз, 100-ге көбейтеміз. 100 бен 150 50-ге қысқарады. 3, 2, 36-ны 2-ге көбейтсек, 72, 3-ке бөлсек 24. Жауабы 24%. Яғни Е нұсқасы. Тұзды су қоспасының құрамындағы тұз мөлшері 40%. Егер бұл қоспаға тағы 120 грамм тұз салынса, онда оның құрамындағы тұз мөлшері 70% құрайды. Бастапқыда қанша грамм қоспа болды? Бастапқысын біз X грамм деп алсақ, оның құрамындағы тұз 0,14X болады. Оған 120 грамм тұз қоссақ, шығатын қоспа X қосылған 120. Құрамындағы тұз 0,14X қосылған 120. Ал жаңа қоспаның концентрациясын табу үшін тұзды 0,14X қосылған 120-ны бөлеміз X қосылған 120-ға. 100-ге көбейтсек 70 шығады. Жүзді екінші жағын өткізсек 0,17 болады. 0,14X қосылған 120 тең болады 0,17 көбейтілген X қосылған 120. 0,14X қосылған 120 тең болады. Жақшаны ашатын болсақ 0,17X қосылған 84. X-лерді сол жаққа сандарды оң жаққа жинайтын болсақ минус 0,03X тең болады. Минус 36-ға. X тең 120-ға. Сонда бастапқыда қоспаның массасы 120 грамм болған. Анысқасы.